Бүтін ғымырын телевизиня һәм радиоға бағышлаған шәхіс. Хынәріне туғыры қалып, лайықлы елға шыққашта студиядан тыш яралар бүлігі инженері болып ішілей. Тұрмышта да, хынәрінде де өз орынын тапқан һәм шуның білен бәхітлі яшаген кіші. Біздің телекомпанияның негізі, біздің телекомпания үйрегінің бір үліші. Міне бүгін бұл үйрегінің бір үлішін жоғалттық біз. Шоған көрі үйрег білен сезіп. Шынке мен оның білен ұзақ елар шыладым. Ол көп еллар бірге болды, ол мен көп болышты, ол телекомпания көп, кішілерге көп болышты. Ол шу қатылы мені үшін яратадырай, кішілеріне яратадырай, тұрышадырай. Қойдағына мені әшілемесе де, ол радиода әшіледі, әнді көп үшілі әшіледі, телевидинеда зам болып үшіледі, техника бойынша, техника шараларын көрді. Анасын, мен там талғап қойшы, мен әміл күш бар, мен сіз берсегіз, мен рахаттанып шілерім деп қаман шіледі. Телевидинеда қызмет елін 1979 елда башлай Талғат Сабитов. Көшмә телевизион станция білен бүтін республика көрші түбәклеріне еріп шыға. Татарстан, Россия көлем мүхим вақиғалар, дүния көлем масштабтағы спорт ярышларын трансляциялауда қатнашқан кіші. Ішке орнашуға СССР халықлары спартакиадасы, оннан соң 80-ші елғы олимпиада, Мәскеуде зор вақиғаларын яқтырталар. Спартакиада народов СССР 1979 год, это как тренировка к Олимпийским играм 80-го. И потом Олимпийские игры 80-го. То есть мы работали на нескольких объектах, это основной объект был Олимпийский деревня. Ол Россия дәрежесіндегі білгіш еді Николай Фишбен. Олар олимпиадада бірге шли, ұзақ еллар инге ин қойып қызмет еті. Тогда не было таких станции, как сегодня. Ол шақта қазіргі кібік спорт каналларда, оларнық кібік станцияларда юғы еді. Күн сайын нәрседе болса софтан шыға, юлда ремонтладық. Мұндай оқиғалар өзегінде қойнау біріншіден қызықлы, екіншіден жауаплықта зор, өз қотлауылығы бар. Ондай шақта коллективта ұшанышлы кішілер болу бик керек. Талғат Фатхулович шунды еді, бик ашық, тәрбиелі, күнләше білмеді. Башы да шілей, қолы да алтын еді дей қызметтешілері, өз қолылары білен үрт салып шыға, тұрмышыны ярата. Отзывчивый, душевный. Ярдәмшел, яхшы күңілі аралашушан, хәр вақыт ярдәм итерге әзір. Өз ішінің ұстасы бик яхшы кіші еді. Башта инженер аннан күшмә телевизион станциялар башлығы, Татарстан телерадиокомпаниясы рәйсі орынбасары, Яңа ғасыр телерадиокомпаниясына негіз салынған жырда, ғымми мәселелер бойынша, 2004-ші елден радио тапшырулар бойынша генерал директор орынбасары тармақ өз ішіне зор үлішін ассызықлайлар. Шушы картотекаға келіп, қағаз картотекаға өзіне керекілі язманы табып, лентлар арасынан оқтарып аларға керек еді. Ләкин мен шушы Талғат Фатхулович заманында бүтін архив цифрлаштырылды. Һәм инде бу менә татар халкының шушы бай мирасыны саклап калдыру өчен бик зур эш дип саныйм мин. Талғат Сабитов тарафыннан татар музыкасының алтын фондын, җырларына, инструменталь көйләренә, халык композицияләрен саклау буенча күләмле эш башкарыла. Нинди генә сорау белән керсәң дә, журналистикага кагылышлымы ул, синең тормышыңа кагылышлымы ул, һәр вакыт тыңлап, төпле киңәшләрен бирә иде. Һәм менә ул безнең күңелләрдә дөрестән дә татар радиосы, татар теле радио яшәсен дип жан атып яшәгән кеше буларак истә калган, бик кешелекле, ярдәмчел кеше буларак истә калган, урыны җимакта булсын. Аның китүе бик зур югалту. Беләсезме, ул безгә радиога монда иң кирәк шакта, нәкъ шундый җитәкче кирәк вакытта килде. Чөнки ул техниканы биш бармагы кебек яхшы белә. Шиттән караганда ул шундый бик телепшен, якын барырлык, хәлеңне сөйләрлек дип тә уйламыйсың айма, һәм ул сине кешелеклелеге белән аңлап, хәлеңә кереп, һәр вакыт шундый матур булып күңелемдә калды. Талғат Сабитов өчен телевидение икенче үе иде. 42 ел гомерен ул шушы тармакка багышлый. Иртәгә аның белән хезмәттәшләре Яңа ғасыр телерадиокомпаниясендә хушлашачак. Гөлнәс Сәйфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа ғасыр каналы.